Үйлену тойына қонақ болып барған Сұңғат Сәрсемхан әбден таяқ жеп, мейрамхан алдында қайтыс болған. Алматы облысы Талғар ауданында осыге қатысты сот отырысы өтіп жатыр. Сұңғаттың қазасына кінәлі болу мүмкін деп екі азамат танылыпты. Алайда жәбірленуші тарап төбелеске қатысқан 5 жігіттің де жауапкершілікке тартылуын талап етіп отыр. 23 жастағы Сұңғат үшін сыныптасы Дархан мен Айзаданың үйлену тойы өмірдегі ең соңғы отырыс болды. Алғашында Сұңғат ақшам жоқ тойға бармаймын деген екен. Артынан келіншегінің неке жүздігін ломбардқа өткізіп, 10 мың теңгесін алып барыпты. Той үстінде жастар бір-бірімен ерегісіп қалады. Артынан ерегіс қан жоса төбелеске ұласады. Сұңғат оңбай таяқ жеп, мейрамхананың алдында тілге келмей кетеді. Сосын кейін ойладым, может, жүрегі тоқтаған шығар, может быть, бірдеңе қысылып қалған шығар. И уже жүрегіне массаж жасадым 15 рет деп. Сұңғат вообще, как сказать, уже мен білдім сұңғат кетіп қалған. Сараптама баланың бас сүйегі жарылғаннан қайтыс болғанын анықтады. Сотқа күдікті ретінде 1994 жылы туған екі азамат тартылып отыр. Сот отырысында тойда болған жастардың барлығынан сұрау алынып жатыр, бірақ жәбірленуші тарап бейне бақылау камерасына түсіп қалған видеоны негізге ала отырып, Көлсай мейрамханасының алдында жұдырықтасқан басқа жастардың да жауапкершілікке тартылуын талап етіп отыр. Себебі қаза болған баланың туыстары Сұңғатты бәрі жабылып ұрып өлтірді деген ойда. 6-5-6 бала деп тұр, со 5-6 бала жабылып ұрып тұр, өлтіріп тұр. Ұрғандар мойын алмай тұр. Еші ұрған баланың камерада көрініп тұр. Аяғы ақсап, басынан тепкен, соншалықта оң аяғымен қырамай тетіп, әрін кетіп баратқаны көрініп тұр. Бұл Сұңғаттың тойда түскен соңғы сүйреті. Бір жыл бұрын ғана шаңырақ көтерген баланың артында жесірі мен 7 айлық қызы қалды. Ал қайғыдан қабырғасы қайысқан анасы Жазира Қалығұлованың оның достарына деген өкпесі қара қазандай. Себебі Сұңғат таяқ жеп жатқанда тойға бірге барған сыныптас достарының бірде біреуі араша түспеген ұқсайды. Ләззат Ахметжан Оман, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы облысы.